Ал чё там, көшіп келдік наконец-то, ё-моё. Мынандай ақшаға үй жалдап жатыр, шүкір Алла. Все, давай, давай, кірме. Е, тоқта, үй мыналар қасында. Е. Все, болды, кірейік, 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 давай. Мен блог түсіріп жүрмін еще. Қарама, қарама, өтінемін, қарама. Неге? Ема, шалдан алып отырық па не біз үйді? Ассалаумағалейкум, ақсақал. Ақсақал. Уағалейкум ассалам, ата. Ассалам. Міне, мына үйді беріп жатсыз ғой жалға, иә? А, қай үй? Мына үйді. Міне. Қай жаққа беріп жатыр? Айына 15 мың ғой. Қой, жоқ. Енді. Не айтпадым ба не сіздерге? Е, күніне 15 мың, долгы. А, өй, күніне бәсе. Бір күнге төлеп қойдық, болды, Екі кет. күнге төлесе. Я, 2 күнге төлей сал, 30 мың, 30 мың берсе. Төлесе. Бүгін үйді босатып Үй қойсақ. бос қой, бос үй. Кәдімгідей ауладан шығып, жақсы. Ашайын да енді, кілт бар ғой. Е, жігіт, Е, кайф е мына үй. Дәл Достар, сияқты. жақта что-то. Как, көрейікші. Е, анау ата дейтін странный емес Ата, пе? үй, еттің иісі ұрып жатқан жоқ па? Еттің иісі ұрып жатқан жоқ па? Кірсейші, е, атаға. Не? Е, кілтті ұмытып кетіп бара жатыр ғой. Ал, чё, кірейік, ал, ё-май. Мама. Қанша ақша берді? Мынау кімнің үйі екенін де білмеймін ғой мен вообще. Қай жақта жоқ, кілтті бере салдым ба? Базар жоқ, байлар тұрады екен ғой. Блин, мынау сақалды алып тастау керек еді мынау вообще. Ата, қарашы. Істеп жатыр, е, қорқынышты, е. Фу, паук. Ема, мынау не ол? Біртүрлі екен, е? Бүгін біз үйде жалғыз қалып, ертең жалғыз қаламыз. Өйткені каникулды бірге не істейміз, е, өткіземіз, жаңа жыл тойлайын деп жатыр. Так что, өйтіп андай құтырып не істемеңдер. Мен үлкен үйге қалатын боламын. Мамалар бізді жіберді осында. Қара, әже қаяқта? Мә, әжесі бар ма не? Әже! Е, қумашы, е, әже жоқ. Үйінде ешкім. Үйінде ешкім жоқ. Шкафтарда. Ей, ей, ұстама, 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 не істеп жатсың? Ей? Кім? Қуасың ба? Көрейікші. Нұрали. Ей, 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 Нұрали, не істеп жатсың? Не өзің келіп тұрған? Мына үйді тонау керек сияқты жайлап. Блин, қолым тоңып қалды что-то. Қазір ана жаққа өзім бөлмеме кіріп, киініп, ұрлықшының киімін киіп алып, ананы тонайын ана. Е, болды, кет. Үй, ата, ата жүр. Жігіттер, посуда жуылмаған. Ема, ата жүр натуре. Ақсақал. Е, тасташы, Ыдыс аяқ ақсақалды. жуып кетпейсің ба? Мына не Е, автомат? тасташы, ата ғой, қумаш. Ау, ата. Кім айтты ыдыс жу дейсің деп? Ыдыс дейсің ба? Иә, ыдыс қой, міне. Е, ой, ыдыс жу, ой. На, бай болшы. Өзіміз жуамыз, өзіміз жуамыз. Өздерің жуыңдар ыдысты. Офигели. Жақсы, Ескі ата. күтіндер ма? Иә. Жуасы еще саған ыдыс жу деп қояды. Офигели. Мен ана шалдарға ұқсап кеттім ғой ма. Бұлар білмейді ғой мен кім екенімді. Мен әлемге танымал ұрлықшы Санчо Красавчо. Қазір мен олардың үйлерін тонап кетемін, ешкім білмей қалады. Так, ол үшін маған не керек болады? Так, қазір не бар менде? Так, мынаны киіп алсам, ешкім танымай қалады ғой мен. Е, ойбай. Ё-моё, ақша. Мынаны қарашы, кеше ше. Үйге барғанмын ғой. Жұмысқа? Иә. Иә. Охранник бол. Иә. Ұрам, ұрам, алып қашып кетесің ғой. Кеше, Ой, натуре. кеше үшіне 5 теңге бересің ба? Сен 5000 теңге беріп тұр. Е, ақшаларын тығып қойыңдар, е, біреу үйімізді тонап кетіп жүрмесін. Өзі ана. Е, ана, ана, шал деген біліп қойды біздің не, бай екенімізді. екенімізді. Абайлау керек. Ескі Еще- кілт болдың ба? Иә, кілттедім. Еще ана үйде тұрады ол. Не, ұрма не ол не? Ұры, білмейсің ғой жоқ, ұры деп ойламаймын, бірақ апасының үлкен шал, может, любой затқа баруы мүмкін. Негізі ұрылар жастау болады. Е, шал ғой енді, по-любому. Енді шал ғой, бұл. Ұрлаймын дейін, жүремін дегенше қайда. Ой, фу, кімнің иісі шықты мына жерде? Пыр автоматтың иісі шығып жатыр. Е, қарашы, айтпақшы, жаңа көрдім, елка, кайф, ой, ё. Прикинь, мә, қара. Жаңа жылдарың құтты болсын, достар. Қазір біз ұйықтайтын боламыз, біздің үйімізге ешкім кірмесе. Видео түсіру керек еді, бүгін, е? Е, Всё, давай. Ал, все, ұйықтайықшы, короче, кет, Дидар. Отырайын, жаман ғой. Иә, мен де жаман, жаман. Отырайын, е. Давай, е, мынау көте. Е, жақсы, ұйықтаймын мен, болды. Так, енді маған ана үйді тонаудың планын құрастыру керек. Басам. Осын басқаннан кейін ана есігіңді ашуға болатын шығар, еще. Еще болмай жатса, мына мен терезені ұрып сындырамын ғой. Все, осы құрылғымен нормально құрылғы деп ойлап тұрмын енді. Қазір аналар үйден кеткенін күту керек, либо ұйықтап қалғанын күту керек. Осы менің планым. Оған шейін ұйықтай тұрамын. Біз камераны сөндірмей. Анау терезеден біреу қараған сияқты болды ма жаңа? Ей, маған көрініп қалды маған. Көрініп қалды, құс шығар. Иә, кім, кім, кім? Құс шығар бір. Құс, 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 құс. Біздің я көп кино қарайсың да, просто ұйықтамайсың сондайсың. Мұндан емес пе? Ұйықтайшы. Қорқып отырмын просто, жаңа үй. Не болды? Көзіңе көрініп құс. Ей, Дану, Көп кино Хима, қарасаңдар. ей, Е, натуре көрініп отыр. ей, біреу натуре. Я өтірік құс. Қайсы, қайсы? Ей, көп кино қарайсыңдар. Я, бол, бол, жат. Я, жат сен. Я, бол. Нұрланбек, дәрі бар ма? Білмеймін, бәрі потом ұйықтағасын, ұйықтағасын емделеді. Да, жей халқын. А, болды, ұйықтайық. Ей, жат, жей, өлең айтпай, оятып жібердім. Оятып жібердім. А, не болды? Ұйықта, ұйықта. Обед болды ма? Ұйықта, ұйықта. А, ше, ше. Ақшаны өйтіп ұстап отырмасайшы. Хима, ұйықтай беріңдер, ұйықтай беріңдер. Хима, достар, анау кім, ей? Достар, мен ұйықтап жатқан кезде көріп қалдым. Ана жақта біреу тұр ма? Да, ну, достар. Мына жерде өте бай үш бала тұр. Үш бала келе тұр, короче. Мына үйде үш бала тұрады деймін да, сол. Көмектесіп ба, келесі ба? Достар, біздің тонайын деп жатыр ма? Үш бала келді, көмектесіз деп жатыр. Көмектесінші, өтініш, мына жерде үш бала келді да. Тапсырма беріп еді ғой, босс, үлкен босс тапсырма береді ғой. Қайдағы Алтын деп. қайдағы үлкен босс, достар, тапсырмасы несі? Қысқа жауап қояйын. Достар, мен көріп қалмасын, ема. Достар, анау Келе алмайсыз ба? Ә, неге келе алмайсыз? Келе алмасаң жарайды, онда өзім істеймін онда. Өзім істеймін. Так, Өз примерно бір жарты сағаттан кейін. Ема, балалар! Балалар! Ояныңдар! Ояныңдар! Ей! Ей! Нұрали, тупой! Бізде тонан деп жатыр жарты сағаттан кейін. Короче, жаңа ғана сыртта бір ұры тұр. Сол, короче, айтады. Қайда ұры? Е, тыңдасаңдаршы. Ешкім. Кеше Нұрали далгын. О, мынау жынданып кеткен ғой мынау вообще. Е, короче, қара, далада біреу тұрады, айтады, е, пожалуйста, келші, мына жерде үш бала, үш бала бай дейді, ақшаларын неге көрсетесіңдер ақшаларыңды? Неге? Ма? Иә, айтады, ата аналар бай шығар, үйде өздері келіп, үлкен үйге не ақшамды алып кетті бірдеңе дейді. Бір, Нұрланбек, Ақшамды ұрлайын деп жатыр. сен не бандит туралы кино көріп алғансың ба? Жүрші. Балалар, біз үйде жалғызбыз, біз күтпаймыз, бізді тонап кетуі мүмкін. Еще қазір жарты сағаттан кейін тонайын деп жатыр, не істейміз? Ани, ани, сол ғой. Сол ғой. Ей, тыңдашы, одан сайын бізді не істеп қалуы мүмкін кім? Ани! Пышақ алып кел. Ема! Тығылма, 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 тоқта, менде идея бар. Давай, айтшы. Сен айт. Айтшы сен да идеяңды. Тұрма, сен айтатын. Идея, короче, мынандай жестко қылып, «Один дома» сияқты кино бар ғой, ловушка жасап тастайық та. Тем более біз үшеуміз ғой, жестко план қылып тастайық. Давай, осыны жасап тастайық. Біреу тұр, осылай біреу тұр, типа, міне. Болды, достар, біз қазір ловушка жасайтын боламыз. Давай, давай, қойып таста, осының бәрін қойып таста. Үстіне чемодан қой, үстіне чемодан қой. Ой, молодец, давай. Аяқ киім. Су, су, су. Иә, ей, жерге су ма, клей ма төгіп тастайық. Давай. Мен түгел, мен түгел, су түгел. Су төкпе, су төкпе, күте тұр, клей төгейік, клей, аяқ жабысып қалсын. Аха, клей, клей, клей жақ, клей жақ, давай, давай, давай. Не? Сыртқа су төгіп қояйын. Сыртқа су төгіп кел, давай сен. Бар, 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 бол, бол, бол. Қазір қараңдар, Давай, төгіп давай, давай, төк. Құлақ болады, мұзға айналып кетеді де құлақ болады. Давай, давай, құласын осында. Ей, еще, ей, қалған, қалған, жұғын неге төкті, ей? А, ручкасына, ручка қолға атып қалады. О, хорош. Все, Менде бір ловушка бар, бірақ ол рискованный. айтшы. Короче, мына жерге ақша қоямыз. Алып отырған кезде мына жақтан біреу келді да басынан тоңқ еткізді. Давай, давай. Осы ма, оны Е, жоқ, жоқ, мындай емес, мындай емес. Мына жерде клей, анау мына ар жаққа сип. Все, давай. Я, мені клей басып кетпейді. Мына уақыт болыпты ғой. Алло, үлкен босс. Че Че там, босс келіп тұр дейсің ба үйінің ішіне уже? Қой, ешкім жоқ, мен өзіммін, кіре беремін мен, болды онда. Давай. Ема, не мынау? Қол қатып қалды. Мына тайғанақ па, не мынау, е? Бұны қалай ашуға болады? Міне, ашылды. Ей, кім е мынау, ей? Босс қайда? Ой, мынау не мынау? Мынау не? Мынау тұзақ па осы? Оп оңай ғой мына. Бүйтесің да, итшесің. Е, не мынау? А! Мынау не, қатып қалды ма аяғым? Е, Нұрали, қайдасың? Келді, келді. Жындандырдыңдар сендер мені, е. Жындандырдыңдар. Не мынау, қатырып тастадыңдар ғой, клей жағып. Да, шешіне бар. Не түсіріп тұрсың мені? А? Не түсіріп тұрсың? Ой! Қаш, қаш, е, дайынсың ғой, е, Дидар, давай. Давай, тез дайындалып тұрайық, давай. Носки шешіп тастадым. Клей жағып тастаған. Саусағым қатып қалды. Не жағып тастаған? О, ақша. Наконец-то ақша. Наконец-то ловушка жоқ қой мұнда. Сен, бұл не істеп тастаған? Ей, сендер қазір көресіңдер, ей. Осыдан ұстап алайын сендерді. Қайдасыңдар? Қазір мен ақшалардың бәрін алып алайын. Көтер! Көтер! Қаш, қаш! Дидар, Дидар, қаш! Кетші, кетші. Е, қазір давай, қазір білесің ғой не істейтінін, давай. Салам алейкум. Сен мықтымысың? Ана бөлмеге қаштық, ана бөлмеге. Я, ұры! Ұстап аламын. Ойбай. А, ой. Людвиг! А? Кім ол? Кім ол? Кім? Кім сөйледі? Бастық сен ба? Бастық сен. Ух, ема, ақша жоқ. Аш, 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 аш. Ай, ұр, ұр, ұр. Не істеп жатсың? Все. Ей, нең ғой сенің, ей? Нұрғали, Нұрғали, давай. Ана, масканы ки да. Е, ұры, не істеп жатсың? Кімсің сен? Мен ғой сенің боссың. А, босс сен ба? Мына не тұр? Ай, үлкен босс қайда? Үлкен босс мен емес па? Тупойсың ба сен? Сен тупойсың ба? Үлкен босс деген сен емес қой сен. Менің боссымсың ба? Тұршы. Үлкен босс қайда? Ой, Ой. ой. Сен не? Ашуландырып. Үлкен босс, үлкен босс, үлкен босс. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Е, қой. Үлкен Ақша босс. таптың ба? Ақша сол ұрлауға келдік қой біз осы жаққа. Күте тұршы, мынау кім болып шықты? Арендодатель? Арендодатель, е? Сен сонда не шал емессің ба, не түрің арендодатель ұқсап кетті. Үлкен босс, үлкен босс, не болып жатыр мына жерде? Мынау не айтып тұр мынау? Ей, Айтпады нормально. сендер не бәрін ұрысыңдар ма не? Жоқ, біз деген Көт, көт. деген Ей, ей, хума, хума, босс, босс, босс. Сендер айтпадыңдар ма не? Не болып жатыр, ей? Жоқ. Айтшы өзің, өзің. Айтайық па, айтайық па? Я, айтшы. Бұл деген пранк қой. Мал. Мен саған подарка жасағым. Сендер- Айфон. Айфон. Осылай бергіміз келді. Нұрғали, құтты болсын. Мә саған менің атымнан маска. Бәсем, Арендодатель. Че, басын шалға ұқсайсың. Мына үйдің арендодателі қайда? Арендодатель. Ұрлықшы ғой. Мен сендердің бәріңді келе жатқан жаңа 2026 жылмен шын жүрекпен құттықтаймын.